Күй аңызы. Екі салт атты адырдың басына желе жортып шықты да, аттардың басын іркіп алақан астынан алысты шолыды. Төмен қарай көлбеп бара жатқан кең жазықтың шетінде мұнартып оқшау тұрған жалаңаш тау көрінді. Анау Ипан тауы ғой, деді жас жігіт қамшысымен нұсқап. Жас жігіттің даусы аңсағанын көргендей қуанышты шықты. Оның астында жалын өрген қылаң бесті, үстінде өңіріне зер ұстаған көк мақпал қамзол, талдырмаш белін қызыл үдер белбеумен қынай буған. Басында төбесін көк мақпалмен тыстаған құндыз бөрік. Тек ер тұрманы ғана жопанылау. Бір кезде көк сауырлап, жез шегені тізілте қаққан ері басқа біреудің астынан ауысқан сияқты. Әбден тозып, бояуы оңып, жарғақтанып кеткен. Ердің артындағы ұзын қызыл қоржыннан шекпен қап кигізген домбыраның мойны шығып тұр. Оның қасындағы күрең атты, жасы 50-ді алқындырған әдемі дөңгелек қара сақалды, биік дөңес мұрынды, кішілеу, өткір қоңыр көзі биік қабағының астында терең ұялаған қағылез кісі. Бұл осы өңірге аты кең жайылған естемес күйші еді. Ол маңдайына тосқан қолын түсіре берді де, етсіз салалы саусағы мен қамшысының ұшын қағып алды. Бұл маңдағы ауыл көшіп кеткен ау, деді естемес ойланғандай болып. Неге? Ауыл ылдида Ипанның етегіндегі қайнарда болар, деді жас жігіт. Қабыр еткен бір қара көрінбейді. Бұл ауылдың малы әрі Ипан аспай бергі осы бозда жайылатын еді ғой. Жаңа ғана Ипанды көргенде балапандай талпынып сергіген жас жігіт енді басылып қалды. Ие, мал көрінбейді, деді ол даусы солып. Естемес жас жігітке өңі жылып естіркей қарады. Шаршадың білем, оқасы жоқ. Ел болмаса да қайнарда ат шалдырыптың айып алармыз. Ол сәл күрсінгендей болды. Күйшінің өмірі осы. Қамшыны тастай беріп, домбыра ұстайсың. Домбырадан босап кетсе, қолың тағы да тізгінде болады. Солай, Оразымбет шырағым. Ал аттың терін басайық. Енді екеуі асықпай аяңмен келеді. Естемес қайтадан сөз бастады. Қарағым Оразымбет, маған ергеніңе жыл болып қалды. Құлағың сақ, қолың жүйрік жігітсің. Түбі жақсы күйші сен боларсың. Бірақ күйімді үлгі етсең де, менің өмірімді үлгі етпе. Жас 50-ге келді. Менің өмірім тұрлаусыз болып барады. Қанша ел көрсем де, жер көрсем де қайтып оралар бір қазығым жоқ. Жар сүймей, бала сүймей кетіп барам. Енді бір айналғанша қарттық келеді. Нағыз отбасының жылуын аңсайтын кез сонда болар. Естемес ауыр күрсініп қойды. Оразымбет ұстазын аяп кетті. Қабағы кірбеңсіз, көңілі ашық көрінген ұстазын іштей кемірген зор уайым бар екен. Сізге қарттық қайда, еске? Әлі де біреуді айттыруға болады ғой. 60-тағы Түлкібайда былтыр қыз алған жоқ па, деді ол ұстазының көңілін аулап. Естемес ащы мырс етті. Аңғыртсың ау әлі. Немді көріп құда түсем. Күйге қыз берген қазақты әлі көргенім жоқ. Осы әңгімеден екеуінің де көңілі жүдеп үнсіз келе жатты. Кенет суалып қалған жырада жалғыз нар көрінді. Жолаушылар үйреншікті мал емес, жапанда жалғыз қалған адам көргендей әлденеден тітіркеніп, аттарының басын тежеп іркіліп қалды. Нардың түрі жүдеу, бүйірі солып өркеші қамшылар жағына қисая бастаған. Тамыры қураған ағаштай семіп, кішірейіп бара жатқан ірі тұлғасы күйіс қайырмай, қыбыр етпей тұрған мүсәпір бейнесі, әсіресе телміре қараған жасқа толы үлкен мөлдір көзі екі күйшіге қатты әсер етті. Оразымбет үрпиіп нарға қадалып қалған Естемеске бұрылды. Еске, дұға оқып жіберіңізші. Елсіз далада мал кейпінде жын шайтан жүреді деуші еді. Өз сөзінің соңын көміп, нар боздап қоя бергенде Оразымбет астағфиралла деп күбірлеп кеудесін ұстады. Ішінен дұға оқып тұрма, әлде айуанмен үнсіз тілдесіп тұрма? Естемес бұған бұрылған жоқ.
Нар аяғы жерге кіріп кеткендей ырғала ауыр қозғалып бұрылды да теңселе аяңдап кете берді. Төбе құйқаны шымырлатып, зарлап, боздап барады. Ботасы өлген, боз інген деп күбірледі. Естемес атын тебініп қозғала беріп, ойынан енді ғана сергіп, Оразымбетке бұрылды. Көрмейсің бе? Ботасы өлген ғой, аруананың зары қандай ащы еді. Түйе деген жануар баласын адамнан артық жоқтайды. Мен қорқып қалдым деп Оразымбет шынын айтты. Киелі шығар жануар. Естемес тағы да үндемей қалды. Көзі өткір жылтырап, өңі қуқыл тартып, алысқа қарайды. Желе жортып кеткісі келген Оразымбет те оның өңіндегі құбылысты танып атының тізгінін тартты. Естемес аз уақыт үн шығармай іштей ыңылдап толқып келе жатты. Кенет атының шылбырын Оразымбетке тастай беріп, қолын кейін созып қызыл қоржындағы домбырасын суырып алды. Естемес домбыраның құлағын бұрап күйге келтіріп алып, машықты әуенмен қағып жіберді. Епті ұзын саусақтар пернені жоғарыдан төмен бірнеше қайтара жүгіріп өтті. Бірақ мұның бәрі жаттанды сарын еді. Аздан кейін күйші қолы күрмеліп қалғандай бір пернені басып, жалғыз шекті шерте берді. Белгісіз тың әуен дүниесінің табалдырығынан аттап өте алмай қиналған түрі бар. Оразымбетті демін ішіне тартып, ұстазының дидарына ынтыға қарап қалған. Жаңа бір күй сарайының есігін ашқанша асыққан сабырсыздық бар өңінде. Ат жалына еңкейіңкіреп барып, Естемес ырғалып кеудесін көтере беріп, тың күйді бастап кетті. Майдар қақты, жұмсақ әуен баяуы оңып кеткен шүберектей көзге қуқыл даланың үстінде қалықтай берді. Сәл бәсеңдеп барып, домбыраның кеудесінен екі-үш ырғалып, әрең суырылып көтерілді де, ар жағы мұңды сазға, майда ырғаққа ауысты. Көңілі жүдеу бейшараны жұмсақ алақанмен маңдайын сипап, алыстағы бір болмашы үмітті нұсқағандай елес береді. Күй шым-шымдап, ішке кіріп, көңілді босатып, қабақ астында қатып қалған жасты жібітіп, енді бір кез майда рахат самалмен желпіп сергіткендей болады. Оразымбет тарамыс денелі қатқыл өңді егдексіден дәл осындай жүрек қылын шертетін нәзік күй шығады деп ойламап еді. Ол ұстазының бетіне қарап, оны жаңа көргендей болды. Терең әжімді ашаң жүзіне жастық балғын нұр жүгіріп, кішілеу өткір көзі дымқыл тартып, Естемес балқып тұр екен. Салалы ұзын саусағы буынсыз болып кеткендей, жібектей майысып жыпылдап барады. Жаңағы бір сезімтал майда әуенді қайталап келіп, енді көтеріле бергенде өрге шыға алмағандай тайғанақтап, күй сазы қайта шегінді. Тағы да бір-екі рет талпынып барып булығып қалды. Естемес ыза болғандай домбыраны қатты бір қақты да бұрылып артындағы қоржынға салып қойды. Күйге еліккен Оразымбет ұстасының қолынан ұстап алып, «Еске, ар жағын» деді дауыстап. Естемес еңкейіп, атының тізгінін қолына алды. «Әй, шырағым-ай, мені қинайтыны да сол, ар жағы ғой. Бұл өзі көптен көңілді тербеп жүрген бір күй еді. Дәл осы арадан аса алмай-ақ қойдым. Қашан кемеліне келтіргенше күйді көп алдына салмаған жөн. Халықтың құлағын қажаған күйші күйден садаға кетсін. Қашаннан әдетім, күйімді әбден нақыштап алғанша жанға естірмеуші едім. Ең аяғы қасымдағы жолдасым сенен де бүгіп, осы күйді оңаша толғап жүредім. Жаңағы бір оқиғаның қозғап жібергені ғой. Ар жағын алып кетем бе деп едім, әлі де бір түрткі жетпей жатыр-ау. Естемес, көңіл толқуын баса алмай аз бөгеліп қайтадан сөйлеп кетті. Күй деген де ойдан туады. Қолың қанша жыпылдағанмен көңілің қуыс болса күй шықпайды. Жаңағы жарты күй осы жасқа келгенше ойланып толғанып түйгенім сияқты көрінеді өзіме. Қам көңілді жұбатсам деген бір арман еді. Естемес ауыр бір күрсініп, ойынан қалт сергіді. Нарымыз ұзап кетті ғой, кәне сол ойсыл қараның соңынан керелік. Бір қараға жеткізер күйші атын тебінді.
Нар соңынан әудем жер еріп отырған екі атты Ипан тауынан бергі ылдидағы қайнарда жұпыны ғана жалғыз қараша үйді көрді. Нар үйге жеткенде басына үкілі тақия киген талдырмаш денелі қыз шығып, бұйдасын шешіп, есік алдындағы қазыққа байлады. Екі атты да сау өтіп келіп, қарбаласау деп аттан түсті. Қыз бала қаймықпай, жолаушылардың қасына келіп, ізетпен үйге шақырып, естеместің тізгінін алып, белдеуге өзі байлады. Әкемнің ұлы жоқ, айып етпеңіздер, деді даусы сыңғырлап. Даусының әсемін-ай, құлақты қытықтап барады. Әрі еркін, әрі ибалы мінезі де оңды екен, деді естемес ішінен. Түндігі бүркеулі қара көлеңкейдің ішінде жалғыз шалдан басқа адам жоқ екен. Ол орнынан тұрып, қонақтардың сәлемін алып, екі күйшіні төрге отырғызды. Жаңылай қалқам, түндік ашшы деп дауыстады. Ал, жол болсын шырақтарым, әлей болсын. Біз ел аралап жүрген күйші боламыз. Менің есімім естемес. Мына жігіт Оразымбет күйші. Өзім де шырамытып отыр едім. Ана жылы ел осы қайнарда отырғанда, екі күн күй тартып құлақ құрышын бір қандырып кетіп ең ау. Осы кезде үйге жаңыл кіріп, төменгі жаққа келіп отырды. Естемес қабақ астымен қыздың тұлғасын шолып өтті. Жасы 16-17 шамасында болар. Қою қара қасты, мөлдіреген қара көзді, дөңгелек жүзді, қара торының сұлуы екен. Үстіндегі жалаң көк көйлегі тозған, шынтағындағы білдіртпей салған жамауын да күйші көзі шалып қалды. Әттең үлдемен білдегі ораса жанып-ақ кетер едің ау деп қойды естемес ішінен. Шал арғы ел, бергі елдің хабарын сұрастырып отырғанда да күйші пейілі түсіп, сөз арасында қызға қарай берді. Тіпті бұл үйдің жолаушыларға сусын ұсынып, қазан астына от жағуды ұмытып кеткені де есіне келмеді. Шал аз уақыт тұйықталып, төмен қарап отырды да бір кезде басын көтеріп алып, естемес шырағым, деді. Өлімнен ұят көшті. Сен келгенде бір тостаған сусын тауып бере алмай жерге қарап отырмыз. Жоқ, ақсақал, сіз қиналмаңыз. Неге қиналмайын, қарағым? Биылғы жұт елді титықтатып кетті ғой. Арқалайтын да, асырайтын да жалғыз нарымыз анау жатқан. Ауыл көшерде бошалап кетіп, ботасыз қайтты. Су алып қалды. Қаңсытып таңдайды кептіріп отыр деп, шал ауыр күрсінді. Содан кейін қызына бұрылды. Жаңыл қалқам, қайнардан су әкеліп бер, қонақтар шөлдеген шығар. Жаңыл иіліп, тостағанмен су ұсынғанда естемес тағы да ұзағырақ қарады. Қыз көзіне көзі түсіп кеткенде жүрегі бүркете қалды. Сақалды басыммен сабырдан айырылғаным қалай деп кейді өзіне. Бірақ көңілі құрғыры әлденеге талпынып алып барады. Соно бір жастық шағы қайтып оралғандай елге құмартады. Талайдан аңсағанын көргендей көз жазғысы келмейді. Атастырған адамы болмас, өйтсе шалды жұртқа тастап кетпейді ғой, және ұзатылатын уақыты да жеткен ғой деп ойлады ішінен. Күйші осы күнге дейін аумалы төкпелі халге түсіп, қыл үстінде тұрғандай қалтырайды. Кім біледі, жер ортасынан асқанда Тәңірінің сарғайтып барып бұйыртқаны осы болар дегенде ойға тіреліп, қайта ауытқиды. Көңіл аптығын басу үшін естемес домбырасын алып, ақырын шерте берді. Ойланып қалған шал басын көтеріп алып, тағы да тіл қатты. Апырмай, осы мал жарықтықтың күйге елігетіні болады деуші еді. Естемес шырағым, өнеріңді салып көрсең қайтеді? Хақта қала көз жасымызды көрсе, кім біледі, нарымыз иіп кетер. Салшы өнеріңді, қарағым, қолымнан келсе не сұрасаң да берейін. Не сұрасам да бересіз бе деп, естемес жалт етіп Жаңылға көз тастады. Беремін, қарағым. Жаңыл сытылып үйден шығып кетті. Ақсақал, сізде елде жоқ, қолға салып отырсыз. Менде де ел жоқ, қолға салайын. Осы күнге дейін жар сүймей келе жатыр едім. Шал естеместің қолқасын түсініп төмен қарап ойланып қалды. Апырмай, мынауың шынында да елде жоқ қолқа екен, деді ол сәлден кейін. Ай, бірақ сен де бір азаматсың ғой, баламды қорғылмассың. Сөзім сөз, өнерің жетсе тілегіңді бердім, қарағым. Осы кезде Жаңыл есіктен қарап, екі күйші өнерлеріңді бірдей салыңдар, деді.
Мейлі болсын, кәне жаңыл қарағым, нарыңды тұрғызып, шелегіңді тоса бер деп естемес домбырасын ұстап орнынан тұрды. Жаңыл нарды үйге жақынырақ әкеліп байлады. Шал тулақ алып шығып нардың алдына төседі. Естемес, кепкен шандырыңды жібіте алар ма екем деп сынағандай нарды шолып өтті. Түйенің ендігі түрі манағы көргеннен бөлек, балшықтан құйғандай денесінде қыбыр еткен тірлік белгісі жоқ. Басын манағы келген жағына бұрып, сонау алыс адырға құрғақ жансыз көзін қадап қатып қалған. Апырай, мына жанбарды жібіту қиын болар деп секем алып қалды естемес. Осы кезде жаңыл келіп түйенің мойнынан құшақтап басынан сипады. Нар сонда ғана селт еткендей болды. Естемес көзі тағы да жаңылға түсті. Мал баласына осылай пейілің түскені, жаста болсаң аса мейірбан боларсың деп ойлап, күйшінің іші жылып кетті. Жаңыл қарындағы шелегін алып, түйенің желініне тосып сауға ыңғайланды. Күйшінің жіті көзі қыздың әр қимылын қапсыз бағады. Бай ауылда күң сауын аталатын еңбек әйелдің әр қимылында жарасымды ширақтық, әсем ептілік барына сүйсіне қарайды. Жаңыл бұрылғанда байқады. Қыз жүзін ай бетіндегі мұнардай бір мұң шалып тұр екен. Естемес ішінен, қасымда тұрсаң да, алыстағы арманым екенсің, күй қанатымен қуып көрейін деп жаңылға телміре қарап сәл тұрды. Күйші жүгіне беріп, «Я сәт» деп домбыраны қағып жіберді. Жасы ұлғайып, қимылы ауырлап кеткен ұстазының жас жігіттей қолшанып шыға келгеніне Оразымбет таңырқай қарады. Бір жылдан бері мен аңдамаған мінезін осы бүгін көрсетті-ау деп ойлады. Әншейінде жайғасып малдасын құрып, тіпті шынтағына жастық қойдырып тартатын күйші қазір бір тізерлеп, тулақ үстіне жүгініп отыра кетіп сілтей жөнелді. Домбыраны қатты қағып, нарды бір елең еткізіп алды да күйді бастап кетті. Алғашқы ырғағынан ақ Оразымбет бұл жол үстіндегі өзі тыңдаған күй екенін танып, ескай, мынаға тірелген жеріңде тағы да тайып құламасаң не қылсын деп сескеніп қалды. Бірақ Оразымбет бұл күдігін тез ұмытты. Ол енді алғашқы рет тосын күй тыңдағандай көз шарасы үлкейіп, ерні түріліп елтіп қалған. Күйшінің мына тартысы бөлек еді. Енді манағы мұңды әуеннің мағынасы артып, аяғы арманға ұласып барады. Жібек сазды ырғақтың арасында домбыра аңырып ғана күрсініп алғандай болады да, қайтадан сергіп балапандай талпынады. Оразымбет лыпылдаған қанат сусылын естігендей де болады. Діріл қаққан күй тарауға майда қоңыр сазды сарынға ауысты да, ақырындап көтеріле берді. Күйшінің саусағы домбыраның сағасына таман келіп безек қағып, күй аз бұлқынып жоғары көрледі де суырылып барып асқақтап жүре берді. Күйшінің қиналған жерден өтіп кеткенін сезіп, Оразымбет, сабасың, шыңыраудан суырып шығарды-ау деп сүйсінді. Алдынан кең өріс, алыс қиян ашылғандай оның да бойы сергіп қалды. Естемес күйге елігіп, өзге дүниені ұмытып кетті. Талайдан бері арқаны құрыстырып, кеудені кернеп, булықтырып жүрген нәрсе түйіні шешіліп, қыртысы таралып, жанын сергітіп әсем сазды күй болып дүниеге келе жатыр. Сарылтып іздегені оңай табылып, шиеленісіп қинағаны тез шешіліп, күйші көңілі де күй қанатына ілесіп алысқа самғады. Сәл иіліп талдырмаш тұлғасы әсем майысқан қыз бұлдырап, алыстап, биіктеп кетеді. Сонау көк жиектен сағым арасынан сыңғырлап күліп еліктіре шақырғандай болады. Күйші көңілі соған талпынады. Естемес қиялынан сергіп нарға қарады. Нардың тақырдай қатып қалған қайыс жоны жұмсарып қан жүгіргендей, денесіне тіршілік тірілі еніп бір-екі рет қозғалып теңселгендей де болды. Жаңағы қадалған қырқадан басын бері бұрып, үлкен көзі жасқа толып жаудырап тұр екен. Күйші осы кезде күй ырғағын баяулатып келіп, ақырын дірілдетіп көтерді де ботадай боздатып жіберді. Анадан айырылған жас ботаның алғашқы зарлы үні үзіліп шығады. Аруана осы тұста бір ыңыранды. Естемес оны да домбыраның шегіне іліп әкетті. Күйші көзі жаңылға түсті. Қыздардың емшегін қысып ұстап қатып қалыпты. Апырау, бұл неге саумай тұр деп ойлады Естемес.
Нардың желіне тырсиып барат. Естемес, қыздың әдейі саумай тұрғанын байқады. Екі күйші өнерлеріңді бірдей салыңдар деген қыз сөзінің астары енді ашылып, есіне қайта түсті. Дір етіп, бір шошынып қалған күй әлгі тапқан жайма шуақ биігінен төмендеп, қайтадан мұңлы сазға ауысып күңіреніп барады. Сәлден кейін жалт еткен арманынан айырылып қалғанда күй тағы бір талпынды. Естемес жаңылға енді бір қарағанда сығымдап қысқан сүйріктей ақ саусақтың арасынан шым-шымдап сүт тамып тұрды. Күйшінің де көзінен жас тамып кетті. Заманым өткен екен ғой деп ах ұрып жалт бұрылды да, ар жағын сен тарт деп саңқ етіп домбыраны Оразымбетке тастай берді. Оразымбет домбыраны қағып алып жалғастырып тарта жөнелгенде, нардың сүті де шелекке сауылдап құйыла берді. Біз қайдан білейік, ел нар идірген күйі осылай туыпты деседі.